ақтөбеде отқа оранған автобустың жүргізушілері қамалды бүгін ақтөбе қалалық екінші соты үш жүргізушінің әрқайсысын жеке жеке шақыртып үшеуіне де екі ай мерзімге қамауға санкция берді екі күн бұрын ғана олар ауруханадан шыққан бойы уақытша ұстау изоляторына жөнелтілген болатын әуелі ақтөбелік судья елу жастағы нұржан қырғызбаевты алдыртып артынша отыз жастағы негізгі жүргізуші мақсат пернебеков пен көмекші ретінде шыққан барат таңатовтың ісін жеке жеке қараған бұл үшеуі де қазақстан облысы қазығұрт ауданының тумалары нұржан қырғызбаев сотта өткен іске өкінетінін және тергеуге барынша көмектесетінін жеткізіп кепілмен босатуды өтініпті алайда судья процессуалдық прокурордың талабын қанағаттандырып үшеуіне де екі ай мерзімге қамау туралы шешім шығарды оларға қатысты бір бап бойынша қылмыстық іс қозғалды кінәсі дәлелденсе жүргізушілер 5 жылдан он жылға дейін түрмеге жабылуы мүмкін еске салсақ 18 сегізінші қаңтар күні елу жеті жолаушысы бар автобус ақтөбенің ырғыз ауданында өртеніп кеткен еді үш жүргізушісі мен екі жолаушы ғана аман қалып қалғаны жанып кеткен болатын олардың бәрі өзбекстаннан ресейдің қазан қаласына бара жатқан өзбек азаматтар болып шықты қазір оқыс оқиғаның себебін үкімет аралық комиссия тексеріп жатыр